Барлықтарыңа сәлем, мен Нұртілеу. Бүгін менің каналымда жаңа видео. Так, достар, мен бүгін өзімнің каналымдағы, яғни ескі каналымдағы бір видеома реакция жасайтын болдым. Мен яғни мына видеоны таңдап алдым, яғни су ішпе челленджін. Бұл видео мен жалғыз орындаған жоқпын, яғни қарындасым Косер екеуміз бірге орындадық. И мен сол видеоны қазір қараймын, если ұнаса лайк басам, ұнамаса қазір сол жерден видеоны тоқтатып тастаймын. Я. Ендеше видеомызды бастайық сразу. Так, кеттік. Сәлем. Сендерме бірге. Мен Нура және Каусар. Достар, біздерді Нура? Қандай? Су ішпе. Су ішпе, кейде су ішіп қойма деп аталады. Біздерге көп нәрсе алған жоқпыз енді. Мынадай ең тәтті Ең тәтті? және екі және бір өйткені жарайды, енді біздер челленджіміз жасаймыз. Соңынан ішеміз видео соңынан. Видеоны аяқтамай шешпейміз. Достар айтпақшы ескертіп қоямыз. Мынау деген аузым құрғап баратыр, мына видеоны көремін деп бар. Уже аузым құрғап баратыр деген тамақтан емес ол, достар. Мына видео мынандай. Йолғыннан прямо аузымда кәмі су құрып баратыр. Түріміз арамдар. Шәл. Анан деген көріп аузым деген там. Прямо. Стрген көтті ғой. Еще екі неме монтаждағым. Кайн мастер и иншотпен. Так енді. Басын кен. Мен істейді түсіп отқан жоқ, және дауыс деген өте нашар жазылған. Өте нашар жазылып жатыр дауыс деген. Аузым кәдімгі істеп баратыр. Ертең осы челлендж может ойдан түсіруім мүмкін, жаздама. Көрем. Мына керегі шашым лайк басыңдар ме? Екі музыка араласып кеткен. Ееее. Осы сағатым бар негізі, мен қайда екен білмеймін. Ана сағатты мен қаладан алдым. Но негізі жарысқа келіп қалып қойғаннан кейін, негізі сол облысқа жарысқа барып, содан кейін қалып қойдым мен сұранып. Сонда түсірген видеомыз ғой. Ееее. Айны құлам даңғырлап отыр о. Надан кәм настроение түсіп отыр беді деген. Монтаждағанда шыдай алсам ғой мен бұны деген қарауды. Мә, бір попкорн да шалмайсыз. Мә, попкорн да шалмай атырым. Біреуден көріп лайфхакты қайтты одым ғой. 2018-дегі видео менің. Шашымына деген ердің отыр кәдімгідей.
Қанша минут түсіргенбіз? 4 минут тек қана. Не секретне үйді. Блин, бір сені звонок емес. Монтаж ол кезде дұрыс емес менде. Қазір нормально енді. Качество жоқ мына кезде деген. Тіркеліп отырмын. Мына видеолардың басынан қараңмын мен шын айтайын. Но хотя бы сендер үшін отырмын. Осы видеоға көп лайк жинап кетесіңдер деген ойдамын. Ай, блин. Кәдімгідей тіркеліп отырмын. Аузым опять қорып кетті. Блин. Блин, екі музыка араласып отыр ғой. Түсінбедім бәсе? Оның музыка бар. Да, ты чё мен мынандай музыка қоямын, бе? Мә, еще рұқсат сұрап отырмын. Достар, біздер әйтеуір қандай қалды. Да шынымды айтсам, тойып кеткен мен қалды. Қосыр жаман дейді бір көрінен. Мен кете алмай қалып. Конечно, ол күнде жейді сосын. Ай, блин, қатып қалдым. Даржан тітіркеніп отырмын. Мен бұл видеоға дизлайк басам. Экраннан да шығат көресің. Мына жерден қай жерден өте бір жерден шығарам көресің. Мен достармен шыдай алмайым. Сендерге бірге болған мен нұр тілеу. Амандықта жүзгенше сау. Мен мына видеоны ары қарай көріп отыра алмаймын.